Так, қалай бастасам болады деп өтірік интрига ұстамай қойын. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Так, менің атым Айдын. Мен қайтадан ютубқа келдім. Ютубқа шығып, өзінің влогын жүргізем деп шештім. Мен үйдемін. Үйден өзім фотостудия ашу жалпы ниеттеніп жүрмін, короче. Соның бастапқы этапында жүрмін, әлі ашқан жоқпын, әлі соны кішкене жинап, столдар алып, техника алып, соны ашсам бекен, ашпасам бекен, қалай ашсам бекен деп соны ойланып жүрмін. Сол сіздерге де бөлісейін деп шештім соны. Короче, менде прямой камераға түсіріп жатырмын, 30 мм, ширик болмай тұр, поэтому осылай кішкене крупный алынып тұр, өкінішке орай. Так, мынау зал бізде. Зал. Осы зал. Бұлай ұзыннан 6-7 метр, мына жақтан 4-5 метр ма сондай. Қонақтар келетін еді, обычно бірақ осы бөлмені мен студия қылам деп шештім. Енді студия қылғанда әлі студия, фотостудия қылам ба, подкаст студия қылам ба, әлі сон басым қатып жүр. Вот сіздерге таныстыра кетейін. Жалпы менде не бар? Алдында осындай стол алдық. Мынандай үлкен стол алдық. Ауыр бұл деген осындай тартпалары бар. И сосын мұны екеуін алдым. Короче, қанша алдым өлесің мына екеуін, мына столды 20 мың теңге алдым. Бір офистер жабылып жатыр екен сол жерден. Мендегі бар техника, мына стол бар, мына стол баяғыдан бері келе жатыр. Сосын мынандай стойка алдым, фон бар, мынандай стойка бар, 3 метр ақ фон бар. Сосын мына жерге мен түбеге бүйтіп камера крепитетіп қойып, мына жақтан топ-шотпен кадрлар түсірем, короче. Ампакинг деген сияқты түсірем. Мынау менің штативім, хотя бұл менің штативім болды, оны мен жиенге беріп қойдым, бірақ жиеннен пока мен сұрап алдым, маған беріп тұршы деп, потому что менде штатив жоқ әлі. Сосын мынандай систент емес, бұл стойка журавль деп айтылады. Сосын Амаран P60C бар, RGB бұл. Енді қалай ашам, қандай студия қылам, подкаст студия қылсам қалай болады деп ойлап отырмын. Кстати, айтпақшы, мынандай біздің анашым, мамам Қытайдан осыны алдыртқан. 30 мың келіп тастапқысымен 35 мың теңге болды үшін. Мынаны үшеуін алдық, біреуі ашылмаған, екеуі ашылды, новый, короче. Осын қайттан сату керек болып жатыр енді. Бұл слишком енді арзанның аты арзан, бірақ жасайды, видео көрінеді, дауыс шығады, интернетке кіреді, WhatsApp-қа барлық жерге кіреді, ойын ойнайды. Кішкене енді арзан болғандықтан кішкене торможениесі бар да, енді тез қимылдамайды да. Біз андай iPhone-мен, MacBook-пен ұстап жұмыс жасап үйреніп қалғансың ғой. Бұны кішкене асықпай, нервісі жететін адамдарға, отырып алып кино қарап, YouTube қарайтын адамдар болса, сондайларға алуға болады. Сатып жатырмын, если что. Ашылғандарды өз бағасына беріп жерем, 35-40-қа, новыйды 50-ге берем, саудаласамыз ғой, бірақ. Менде мына жерде не техника бар? Комика VM40 бар. Ана камерамен кішкене удобно болып тұр, андай шире түсірмейді да. Алдағы уақытта иншалла бір не алсам, GoPro-шка, экшн камера алсам, сосын түсіре берем. Енді мен сіздерден қандай идеяларым бар айтып қойсаңдар, маған подкаст студияға жасайын ба, не жасайын, или фотосессия, фотостудия жасайын ба, әртүрлі ана жерге бір фон, ана жерге бір фон деген сияқты. Мен ойлап тұрмын, подкаст студия, ана жерге бір 2 стол қойып, сосын 2 микрофон, сосын 2 свет қойып қойсам, 2 жақтан артына қап-қара андай тюль перде ақ қою керек болып тұр, жоғарына қадап. Солай ойлап тұрмын. Пока бүгінге осы алғашқы видео, осыны сала берем деп шештім. Енді осы видеоны сала берейін. Жайлап сөйтіп асықпай сала берем ғой енді. Мен бұрыннан андай бір жаман әдетім бар, салсам, жасасам, бір дұрыстап идеальный қылып жасаймын, сосын барады да қалып қоя берем, сөйтіп бар ғой. Лучше алдым да, лучше 3-ке болса да, өтірік болса да, әйтеуір жасайыншы, главное жасадым ғой. Бір қадам бассайым әйтеуір. Әйтпесе талай істер сөйтіп қалып қойды, жасаймын, дұрыстап істеу керек, бүйтем, сөйтем, ананы жинап алайын, ананы бүйтіп алайын деп деймін де, талай ойымдағы нәрсе бәрі қалды. Содан кейін түсінгенім, мен лучше алда жасай беру керек болды. 2-ге болсын, 3-ке болсын. Осы видеоны алып салам, қолдап қойсаңыздар болады, маған жазылып қойыңдар. Вообще-то мен ютубта бұрыннан бармын, негізі өзім өмірімден влогтар түсіріп бастап жатырмын.
Сол, баршаңызға рахмет, жігіттер, бауырлар, достар. Андай официальный болғым келмейді. Өмірде қалай сөйлейміз, солай сөйлегенін ұнатамын. Сондықтан давай солай сөйлейін. И сендер де, сіз демей ақ қояйын, сендер де солай қабылдандар мені, если что. Мен батыстың жігітімін, если что, сөздерім андай анайы болып естіліп қалып жатса, вдруг если мен батыстікі болсам да қатты наглый сөйлемеймін, кішкене. Оңтүстікте мен Алматыда 7 жылдай өмір тұрдым, оқыдым, жұмыс істедім. Сондықтан батыс пен оңтүстіктің ортасында тілім солай. Бірақ арасында енді болып қалып жатса, атак айып етпеңіздер деп жатқаным ғой. Жақсы, рахмет. Давайте, аман болыңдар, сау болыңдар.